Менің анам 1932 жылы Шығыс Қазақстан облысы Зайсан ауданы Жарлы селосында дүниеге келген. Енді менің өзімнің білуімше, анамыз енді бұрынғы өзіміздің жаңағы өткен заманда, қазіргі уақытқа қарағанда өткен заман болып қалды ғой енді біз үшін. Сол кездерде айттырып, кәдімгідей әкеме солай алған екен. Әкем, анам екеуі бір мектепте оқыған екен. Бір мектепте оқып, содан атам Беғали атам, марқұм жаңағы елшінен жаңағы қыз таңдайды ғой. Сол кезде менің әжеме келіп, тек қана осы Бижамал тығана мен келін қып алам деп өзі алдын ала келіп айтып кеткен екен. Ол кісі кезде Беғали атам жаңағы ауылнай басшы болған ғой. Сол басшы болған адам енді бірақ ол кезде қалай қызыл империя жаңадан құралған, енді жаңағы жаңалықтар келіп жатқан ауыл аймақтарда. Енді үлкен кісілердің айтқанынан шыға алмайды ғой. Сөйткен кезде әкем мен шешем бір мектепте оқып жүреді. Сол кезде жаңағы өнер үйірмесінде, жаңағы қоғамдық жұмыстарда бәрі бірге жұмыс жасап, жаңағыдай көмектесіп, елге араласып, солай өнерменен жаңағы біте қайнасып өскен екен екеуі. Анамның шешесі, анасы, әжеміз, ол кісі айтыс ақыны болған. Ол кісі жаңағы осы нағашыларым жағы ғой, бәрі айтыскер болған өздері. Өздері әулет-әулет болып жиылып, өздері жаңағы отырып алып, киіз үйдің ішінде айтысқан, естен кіргенде өліммен кірген, сондай бір қызықты оқиғалардың ортасын өздері өрбітіп отырған. Әжеміз марқұм, жаңағы анамның шешесі. Мен сол жағынан көп білемін де, 12 жасында тұрмысқа берген ол кісіні. Жаңағы айтыс ақын дедім ғой. Ол кісі ақын өлең жазғанда суырып салып, ақындығы бір төбе, сосын қол өнерінің шебері әжем. Сондай болған кісі өте өнерлі адам. Өзінің жаңағы екі ұл бір қызы болған, бір қызы жаңағы менің анам. Енді ол қызы да шебер жаңағы қолынан жаңағы барлық өнер тамған. Ал енді бірақ жаңағы әнге деген құштарлығы да, жалпы мынау бұрынғы жаңалық кезінде өнерге қыздардың араласуы ол кезде бір жаңағы не болған ғой, таңғаларлық дүние болған. Сол кезде анамды Алматыдан келіп консерваторияға оқуға алып кетейін деп адамдар келген ғой. Сол кезде әжеміз жібермеген. Ол қыз баланы әртіске жіберу, әртістің оқуына жіберу деген есімдік деп. Көрдіңіз бе? Бірақ ол ауылдың ішінде жаңағы мектебінде өздерінің жаңағы белсенді мүшелер болған. Ең бірінші анамның айтатыны, жалпы мен анамды ес білгелі тек қана жаңағы қол өнерімен, жаңағы үйдің тазалығымен, жаңағы өзіміздің бойымыздағы тазалықпен солай өсірді. Таңертең ерте тұру, тұрғаннан кейін гүлдерге су құю ауладағы, жаңағы ауланы тазалап қою, бұндай тазалықты бірінші орынға қойды. Біздің үйдегі тәртіп жаңағы әкеміз де қызық, ол кісі де өте тәртіп жаңағы өте қатал ұстайтын адам болған. Бізде отбасымызда 6 қыз 2 ұл болдық. Сонда жаңағыдай есікке кәрлігідей немене не жазып қой, кесте жазып қоятын. Күнделік кесте дейді ғой. Бүгін кім не атқарады, ертең кім не атқарады. Соған қарап жүретінбіз. Оның кейін өткені ауылда шаруа көп қой. Мал бар дейді, ауыл сыпыру деген, тамақ жасау, оның арасында сабақ қой. Сондықтан оның кейін мектептің жұмысы бар. Сол үшін соның бәрін үлгеру үшін жаңа әкеміздің жасап қойған. Оның кейін әкеміз бәрімізді жинап алатын да, анамыз екеуі біздерді жаңағы мектепте кім қандай қоғамдық жұмысқа қатысады, кімнің қандай жаңағы мүмкіндігі бар, соны тексеріп ортамызға салып, ән болса ән, өлең болса өлең,
қандай жағдайын бәрін үйрет жаңа ортасына алып отыратын біздерді. Сонан кейін бір уақыттарда жаңа орта қалады да жаңа бүткіл сабақтарымыз тексеріп отыратын. Оның кейін бір уақытта отырады да бәріміздің денсаулығымыз тексереді. Жаңа көзімізді, жаңа денсаулық жүріс-тұрысымызды сондай болатын. Менің ата-анамның өзінің бір сондай бір ерекшелігі болды. Енді басқа ортада қалай, менде сондай болды. Үйде бәріміз үлкен қызға бағынатынбыз, әкпеміз Айгүл деген. Сонда айтып қоятын. Айгүлдің айтқаны бәрімізге сан, Айгүл жоқ болса, менің айтқаным, мен болмаса, менен кейінгі сіңілім. Сондай болды бізде тәртіп негізгі. Ал енді анам мен әкем жаңағы біздердің атқарып жатқан шаруаларымызға тек қадағалап қана отырады. Бижамал Ескендірқызы, ол кісінің аналық жаңағы қасиеттері, оның аналық бізге берген тәрбиесі, енді әлімгі дейін жадымызда ғой, анамыз отырсақта, тұрсақта анамыздың әрбір сөзі, әрбір өсиеті құлағымызда тұрады ғой, жаңғырып тұрады. Ал енді менің анамның бір ерекшелігі бар еді. Ол кісі бір әдемі, қараторының әдемісі. Оның кейін көзі жайнап тұратын келген адам бірден менің анама қарап жаңағы оны бірінші әдемілігіне, қараторының әдемісі, әдемілігіне не қалатын. Сосын ол кісі ешқандай адамға бір кінәсін бетіне басып, не болмаса бір жақтырмай, сынай қарап деген ондай мүлдем ондай қасиет жоқ. Қалай келді, жарқ етіп қарсы алады. Және отырғызып төрін беріп, шайын беріп, тамағын беріп, ол жағынан енді ол кісі де бір де бала сияқты болатын. Ал енді ол кісіні жаңағы ренжітіп, біреу сондай бір ұрсып, не болмаса жаңағы бір келеңсіз нәрсе, ол кісіге ұнамайтын нәрсе болып жатса, ол кісі күліп тұра беретін. Еш уақытта жаңағы кісіге ренжімейтін. Ертесінде барып, жаңағы сол кісімен сөйлесіп, жұмыстарын болса бірге бітіріп, барып, келіп, сөйтіп жүре беретін. Сонда анамызға айтамыз, не болды, бір ол кісінің сондай бір несіне сіз бола, неге өйттіңіз, қоя салмадыңыз ба? Ол енді сізді жақтап тұрған жоқ. Мүмкін сіздің жасаған неңіз жаңағы әртүрленді ауылдың арасында болады ғой енді. Мүмкін тамақ жасайды, мүмкін жаңағы бір ауыз күйіс бірдеңке болады. Сол сіздің айтқаныңыз ұнамай тұр ғой, оны не қыласыз, ана мынау деп айтамыз ғой енді. Сол кезде айтады, жоқ балам, мен ол ренжіген мен маған бәрібір, ол түсінбей тұр ғой балам дейді. Түсінбеген адам сөйлей береді, оны елең қылма дейді. Сол бір тоға тұйық адам болды, өте тұйық адам. Өте момын адам, бірақ өте еңбектің адамы болды. Ол кісі міне таң бозымен кетті ме, өмір бақи жаңағы совхоз колхоздың жаңағы машинасын жүргізді. Бүткіл колхоз совхоздың жаңағы сол бір ауылдың бәленбай жыл, 40 жыл, 50 жыл сол колхозға әбден еңбек сіңді ол кісінің. Еңбек ардагері, қаншама жаңағы әгі Хрушевтің кезінен бастап, Сталиннің кезінен бастап алған нелерінің барлығы жаңағы сол кісінің несінде атағында. Өте ауылдың енді бір ең бір беделді атақты ардагері болды әкеміз. Қайда барсақ та жаңағы ауылда да, ауданда да осы Кәкімнің, Бижамалдың қыздары, ұлдары деп отыратын. Біздің жаңағы үйіміздің сыртына жаңағыдай бұрынғы уақытта жаңағы не дейді ғой, тақта дейді ғой мынандай. Сонда жаңағы үлгілі отбасы деген тақта беріп қойған. Және бір жағынан енді өнерлі отбасы. Жалпы алғанда жан жақты. Әкем бірінші былай айтатын. Даладан келгенде жаңағы аяқ тазалап кіруден бастап есікке жүгіріп келме дейді ғой мысалы. Содан бастап ол кісі жаңағы бақылап отыратын. Содан кейін сырттан келгеннен кейін отырамыз. Отырған кезде жаңағы дастархан басында даладағы әңгімені айтқызбайтын ол кісі. Дастархан басында тамақ ішіп отырғанда жаңағыдай әңгіме айтпау керек. Сонан кейін далада болып жатқан келеңсіз бір нәрселер болса, үйде отбасына ішінде үйдің ішін айтқызбайтын ол кісілер. Себебі
даладағы жаңағы жағдайлар бар, ебір әртүрлі сөздер, болып жатқан оқиғалар туралы үйдің ішіне әкелмеңдер дейді. Мына арақ деген бір үрдіс алған заман еді ғой, Қызыл империяның кезінде. Бірақ менің әке-шешемнің марқұм, мен соған әлінгі дейін ризамын, отбасына жаңағыдай ішкілік, мазасыз, балалардың мазасын алу, жаңағы сондайды екеуі үйге жылатпапты. Әкемнің де бір мас болып, бір ішіп, далдырлап жүрген көрмепті. Бір сондай бір, енді оларда ішетін жерлерде бар шығар, ол кездің бәрінде арақ ішу дегенің әгі салт дәстүрге айландырып еді ғой Қызыл империяның кезінде. Сонда да бұл кісілер сондай бір нені ұстаған, жаңағы имандылық жолын, бірінші сабырлық дейді ғой, сол кісілердің салған ізімен келе жатырмын. Қазір қарап отырсам, біз алты қыз бәріміз тұрмыстамыз, солардың сол кісілердің салған жолымен келе жатыр барлығы. Ал енді олардың қыздары да, ұлдары да солай келе жатыр. Мен тәубе деймін, баяғыда осы бір мақал жақсы екен. Мынау 70% 70% нағашыларына тартып деген рас екен. Менің анам сияқты анам айтатын, марқұм. Бір шәугім шай құйсаң да, бір шәугім шай қайнатсаң да, бір нан пісірсең де, бәрін шын көңілмен жасауың керек. Шын көңілмен жасалған тамақ дәмді болады. Ал егер жаңағы қабағыңды түйіп жүріп жасаған тамақ, қабағыңды түйіп жүрген жасап жатқан мына тіршілігің бәрі керісінше болып кетеді. Деп әжем марқұм да, анам да бәрі солай айтады. Егер біздің үйде бір қызымыз қабағын түйіп деп жаңағы болады ғой енді балалық неде. Болды, әжем ақырын келетінде, балам, қояқ қой, жасамай-ақ қой, қойып қой. Дейді отырыс қояды, өзі жасай бастайды. Апатай, апатай, апатай деп артынан жүгіретінбіз. Орындар ойылып қалды әрине. Бірақ ол кісі өмірден кеткеннен кейін мен айтып отырып жылағым келеді. Өмірден кеткеннен кейін біз одан әрмен не болып кеттік. Бірігіп кеттік. Өйткені бізді сондай бір неге үйретіпті ол кісілер. Ауызбіршілікке, татулыққа, жаңағы біз бір-бірімізге, қыздары алты қызбыз ғой, да, тіпті бір-бірімізге анандай бір көңілдеріне тиетін не болмаса дауыс көтеріп сөйлейміз. Біздерде қазірге дейін бар, жаңағы барлығымыз бір қызымыздың үйімізде жаңағы бүгін тіршілік жасалу керек, не тазалық жұмысын жүргізу керек болса, біз кішкентайымыздан қалыптасқан. Бәріміз қыздарымызбен барамыз да, мысалы үлкен Айгүл апамның үйіне барамыз да, мен қыздарыммен, басқа балалар, ол қыздарын жинап аламыз да, бүткіл сол үйді түгел ақтап, әктеп, қағып, сілкіп, тазалап шығамыз. Келесі апта ана қыздың үйіне барамыз. Мынаптарда мына қыздың үйіне барып, осының бәрі қалыптасқан бізде. Ал енді ол кісілер өмірден кеткеннен кейін қазір басында қиын болды бәріміз бұлай. Бірінші анам кетті өмірден. Анам өмірден кеткеннен кейін бәріміз әкемізге қарап күнде не қыла беретін болдық. Әкемізді көрген сайын жылай беретін болдық. Себебі әкеміз жалтақтап, қыздарына қарап сөйтіп қалды. Ол ондай болмаған ғой бұрын. Біз әкеміздің сол бір несін байқап қалдық та, әкемізді аяп, сондай жылап, біз сондай болдық. Өйткені жаутаңдап, Айгүл өссін бола ма деп, Айгүл, мынау қалай болды, мынау өсі дұрыс болды ма деп әңгімесін айта бастады. Оның кейін бір киім бірдемесін кисе міне мынау болды ма деп бізге қарайтын болды ғой. Мысалы, әркімнің өзінің санасында. Ана болғаннан кейін ана орнында болу керек. Өмірге, дүниеге сәби әкелгеннен кейін соның қадірін жете білу керек. Егер сол сәбиінің қадіріне жетсең, әр сәби ата-анасын солай құрметтейді деп ойлаймын.